Биылғы жылы облыста 370-тен астам жас маман полиция қызметіне қабылданған. Жезқазғандық Еркеғали Ибраев 2016 жылдан бері жасөспірімдердің ювеналды полиция инспекторы болып еңбек етеді. Еркеғали теориялық біліммен қатар практикалық тәжірибесін де толықтыруда. Жас маманның айтуынша қызмет барысында қиындықтар да кездеседі. Атап айтқанда сотқа баратын материалдарды дайындауда, жасөспірімдерді тәрбиелеуде. Жеткіншектердің мінез-құлқына қарай әрқайсына жеке жұмыстар жүргізу керек дейді жасөспірімдер инспекторы. Бәрі кітаптағындай бола бермейді. Өзінің қиыншылықтары бар, оңайшылықтары да бар. Бірақ енді сол заңнамаға сәйкес жұмыс істейміз. Ата-аналардың балаларына қарамауы деген сияқты. Ондай сәттер бізде көп болады. Профилактикалық әңгіме жүргіземіз ол кісілермен. Бірақ сонда да түсінбейтін кісілер де болады. Кейбіреулер жүріп кетеді дұрыс айтып былай айтқан кезде. Шара аясында Ішкі істер басқармасының басшылары, тәлімгерлер мен жас мамандар және Шахтинский қаласының әкімінің қатысуымен дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Дөңгелек үстелде жас мамандар тәрбиелеу, полицияның имиджін көтеру, тәжірибе алмасу әдістері талқыланды. Слетқа жүздеген тәлімгер мен жас маман қатысты. Жиын барысында 44 полиция тәлімгері мен 23 жас маман марапатталды. Жас қызметкерлермен қалай ары қарай қандай жұмыс атқарамыз олармен? Соны қазір талқылаймыз дөңгелек үстелде. Сонымен қатар Қарағанды ішкі істер департаменті бойынша биыл 370-тен астам жас қызметкерлер жұмысқа алынды. Биылғы жылда әр қызметкерлердің өзінің тәлімгерлері бар. Слет барысында полицейлер ардагерлердің үйіне барып, оларға сыйлықтар тапсырды. Сондай-ақ Шахтинский қаласында жауынгерлік және еңбек даңқына арналған мұражай ашылды. Мұражай 4 бөлікке бөлінген. Оның ішінде Шахтинскідегі полиция қызметіне еңбек сіңірген жандар жайында материалдар мен тарихи естеліктер жиналған. Бағдарлама аясында қала халқына арналып гала-концерт ұйымдастырылды. Жиын барысында қала әкімі Сержан Аймақов ерлікпен қаза тапқан полиция қызметкерлеріне арнап ескерткіш орнатылатынын атап өтті. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.